Қазақ халқының болашағын болжаған дала данасы Асан Қайғы бабамыз Баян тауын көргенде ат ерін алмайтын жер екен. Бір түнеге өтем деген адам бір жұма тоқтап қалады деген екен. Осынау қасиетті өлкі арқаның құтты мекен атанған Баян ауылдан қазақтың 14 академигі шыққан. Соның бірі әрі бірегейі Дара жол хабарының бүгінгі қонағы. Ол жер реформасын жасауға атсалысқан. Ол ауыл шаруашылығы жүйесін автоматтандыруды енгізген ғалым. Ұлттық ғылым академиясының академигі, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, профессор Зайролла Дүйсенбекұлы Дара жолда қонақта. Қарсы алайық. Қош келдіңіз аға. Жоғарыңыз. Қадірлі ағайын, әдетте біздің бағдарламамызға келген танымал, әсіресе өнер саласында жүрген танымал тұлғаларды таныстыру кейде артықтық етеді. Ал енді ғылымда жүрген азаматтардың, ол кісілер өмірдің сахна төрінде жүрсе де, көп жағдайда мынандай студияға келе бермейді. Жастайынан жерін сүйген Зайрулла бала, қай отбасында, қандай отбасында тәрбиеленді? Кішкентайыңызда математикаға жүйрік болған екенсіз. 54-ші жылы мектепті аяқтайсыз. Оның бәрі қай ауылда болды, қай мекенде болды? Біз енді Баян ауыл деген селода тұрамыз. Мен сонда тудым 37-ші жылы. Менің анамның әкемнің 3-ші баласымын. Ал енді еңбектің адамы әкем Өмір Бахи. Анам да үйде болған. Ол кісіден не қалды маған? Ол кісі енді менің 13 жасымда қайтыс болды, 13-14 жасымда. Анаңыз? Анамыз. Бірақ енді ол кісі сондай тәртіпті болуға, тиянақты болуға, мынау артық сөз айтылмай, істің артында орындалатын нәрселерді ғана көрсетіп кетті маған. Ананы жақсы көру дегеннің белгісі сол, даже солында кезде ол кісіні жерлегенде анау үстіне әлгі негіз сүріп, мына жауып жатқаны, осы күнге дейін түгел өзі суретте көзім алдым. Көз алдыңызда? Көз алдымда. Анам зерте кетті. 8 бала болды, бірақ ол соның балаларының жетіп, еңбек жасап, не тапқанын көрмей кетті. Бірақ әкеміз осын бәрін көрді. Мен мектепте еске қалатын нәрсе активный болдым. 9 жасымнан бастап әлгі ауданда ол кезде 7 ноябрь 1 майда митингі болады. Онда сол митингіде 9 жасымнан бастап сөйледім. Мен дайындап аппарат сол орындыққа шығарып трибунаға қояды. Қалай әртіс болып кетпедіңіз? Сіз енді соны сөйлеп бередіңіз. Ал мектептен бір ай есте қалдыратын нәрсенің біреуі Сәйт Мұқанов жазушы. Шоқан Уәлиханов туралы Аққан жұлдыз деген роман жазу үшін сонда келіп, елді жинап, сонда ана кісінің қасына қойды да маған Сәйт Мұқановтың әрбір нелерінен әлгі үзінділер нелерді жаттатып қойған. Әңгімелесіп отырады, ана кісі сол кезде мен сол айтып отырдым. Ал енді онан кейін институтқа келдім, кружокларға қатыса бастадым. 3-ші курс осы мына егіншілік пен әдістемелік кафедраға барып кружок кірістім. Сол күйінде сонда қалдым, 4-ші курста да, 5-ші курста да дипломды да қорғадым. Кейін бітіріп ауылға еңбек жасауға кеткеннен кейін бәрібір аспирантураға түскенде сол кафедраға келдім. Бүкіл өмірім сонымен өтті. Және осы қазақ телевизиясына да сіздің бір екінші туыстық қатысыңыз бар екен. Мына осындай келуім, Алматыға келуім, оқуым, бүгінгі үлкен жетістіктерге жетуім, ғылымға деп осылай бұрылуымның негізгі кілті ол менің ағашым Хамзе Абылғазин, сіздердің бірінші осы студияның директоры. Ол кісі бірінші директоры. Сол кісі соғыстан аман келмесе, мен бұзында келуім де мүмкін емес, болуым да ондай болмауы мүмкін. Ол кісі аман келді, бірінші өзінің туған інісі Қабиденді алып кетті. Мен қалып қойдым, айттым, мұны енді анда барам, орыс мектебінің жартысында бересіздер, мен қазақша оқып жатырмын деп 8-ші класс тегін тауып қалып қойдым. Бітірісімен қолына келдім. Міне солынан жанында болып, бізді жетектеп, өсіріп, бақыт беріп, осыдан қашпа, осыдан кетпе, мына партияның анандай мынандай қызметкерге қызықпа деп осылай ұстап мені жетектеп отырды. 1958 жыл. Студент болып жүріп, қандай жұмыстар жасадыңыз? Ол кезде енді институтта активист болдым асынан. Сосын 60-шы жылы бітірдік.
Біз бітіргенде институтты біз 177 адам бітірдік. Сол 177 адамға актовый залға жинап, бүкіл ұстаздарменен бірінші рет осы телевидение выпускной вечерімізді снимать етті. Сонда снимать еткенде 177 адамдан бір адамға, бір студентке ғана сөйлеуге сөз берді. Берді, сол сөзге маған берді. Бұл сөйтіне ғой. 1960-шы жылы. Сонан кейін агрономдық қызмет атқардым Баянауылға барып. Бірақ жүрегімнен мынау кетпеді, өйткені ол кезде кім деген алтын дипломмен бітіргенде бәрі де производствоға бару керек деген Хрущевтің кезінде указание болды. Сол бойынша мен бардым Баянауылға. Еділ ағамыз тыңдап отырып, өзінің өмірінде еске алып отыр ау деймін. Да, ол кісінің өзі. Ғылым да, өмір де бір өткен болғасын. Құсастық көп қой аға. Бірінші курс аспирантурада оқып жүргенде үйлендім. Сонда үйленгенде мен жолдасымның туған ағашысы, жазушы Зейін Шашкин еді. Бір күні мені шақырды, сонда Зәкеңді үйіне шақырып, екеуміз таныстырды. Зәкең аспирантурада оқиды екен. Мен бірінші курс аспирантурадан. Содан бастап Зәкең екеуміз кәдімгі ең жақын туысқан, ең жақын адамдар болдық. Оның кейін жолымыз да ұқсас. Мен де ғылымда, Зәкең де ғылымда. Содан қатар өстік, Зәкеңнің екеуміз қатар ғылым кандидаттығын қорғадық. Одан кейін мен ертерек ғылым докторын қорғадым дағыны, Зәкең кішкене мына оқу жұмыс саласы деген қиын ғой. Декан болды 10 жылдай. Одан кейін жаңағы мұғалімдік сабақтар. Бірақ Зәкең күндіз түні өзінің ғылыми жұмысына көңілін бөліп, соны терең істеп жүрді. Кандидаттығынан кейін докторлығын қорғайым деп жүрген кезде адамның өмірінде досы қаншама болса, одан кейін былай жақсы ойламайтын азаматтар да көп болады. Содан бір күні Зәкең диссертациясын докторлық бітіріп, Кишиневтің ауыл шаруашылығы институтына қорғайтын болды. Мен енді қайнағам деп жүріп, Кишиневке бармауым ыңғайсыз ғой Зәке, мен енді доктор болдым деп сізді жай былай жіберіп қойғаным болмайды ғой деген кезде, Зәкең енді кішкене менен гөрі көргендігі бар, оның ішінде анандай тартыс таластың ішінде жүрмін, таза ғылымда жүрмін. Сол маған айтты, жоқ Еділ, сен осында бол, сенің керегің болады деп. Сөйтсем, досыменен қастары да бар екен. Сонда докторлығын мына институтта бәрін тыңдап, решениесін, бәрін шешімін алып, Кишиневке барған кезде, қорғауға бір екі күн қалғанда, үстінен баяғы домалақ қағаз түскен ғой. Ауыл шаруашылығы институтынан. Бұл кісінің диссертациясы жоқ, ол мынандай болған, мынандай болған деп. Сол сөйтсем, Зәкең содан сескенген екен, Кишиневтен түнде звондайды. Айттым ғой Еділ, осындай, осындай. Ол кезде ауыл шаруашылығы институтының ректоры Тазабеков. Тазабековпен мен жерлеспін, ағалығы бар. А мен ол кезде уже Казгудың ректорымын. Сосын кейін бардым мына ағайға. Ағым, мынауыңыз не, мына обсуждение өткен, барлығы өткен, библиотекаңызға бардым, библиотекада диссертация тұр, автореферат тұр, бұл қалай бұл? Ал енді ана Зәкеңнің өмірі, сонда не, қазір ол қағаз, олар қайтарып жіберсе, оның кейін не болады? Содан бой бермей жаңағы бухгалтериясында бір адамды, өзіңіз жіберіңіз текстінде, жоқ мен жібермеймін дедім, сіз өзіңіз ана институттың бухгалтерияның кассирі ма, кіміңіз жетіп отырсыңызға барып, поштадан жіберетін болсын, міне тексін деп. Соны апарып жіберіп, содан Зәкең диссертациясы қабылданып, сол жерден бір ауыздан қорғап, Зәкеңнің жолы да ашылды барлығы. Соны қорғап шыққан күні құттықтап, бұл қалай? Зәкеңнің досындай бәріменен ақ көңіл араласады, қонақта болады, қонаққа барады дегендей. Сөйтсем, сол жақын жүрген адамдардың өзінің ішінде бір алауыздары бар екен. Зәкең жұмысы бір айдан сәл ғана асқан кезде докторлығы бекіді. А сөйтсе жаңағы нелер қара достар съезге берген ғой президиумға. Етектен тарту болған ғой. Етектен тарту. А ол кезде уже Зәкең дипломы уже бекіп дипломын алған. Сосын кейін Зәкең айттым, сіз барып өзіңіз алып келіңіз, уже дипломыңыз дайын жатыр. Самолеттен түсе салып аэропорттан Зәкең ақ көңіл маған звондайды. Елжан, енді не істеймін, дипломды алып келдім. Үйіңе барма, Гүлбәрсін жеңгейдің шайына, қазір барда сықиға үлкен объявление жаз. Осында Дүйсенбековтің диссертациясы бекіді, құттықтаймыз деген қағазды іліріңіз дедім. Еділ, ат ойлап жариялаған ғой. Айттым, бәрі білсін дедім. Уже енді съезге қағаз барғанын біліп отырмын.
А съезге бұлар уже қағаз берген, ол достойный жұмыс уже баяғыда бекіп кетті деп. Содан Зәкең барып, осы кафедраның мұғалімдері де көмектескен болар, үлкен объявление жазып, құттықтау ілініп, содан кейін Зәкеңнің жүрегі орнына түсіп, одан кейін ары қарай терең жұмыстарын істеп. Рахмет. Ғылым докторы болды, барлығы болды, содан кейін бірінші ауыл шаруашылығы академиясы бар ол кезде, соған корреспондент мүшесі болып өтті. Сосын аға, Зейін Шашкенді айтып қалдыңыз. Зәке, осы жерде өзіңіз қосып жіберсеңіз. Зейін Шашкеннің шығармасындағы Нұрлан есімді кейіпкер. Сіз прототипсіз ғой сол кейіпкердің. Ол кісі 50 жасқа келгенде елге келді, Баянауылға. Сосын мен енді жаз айында келетін болғаннан кейін дұры жалынып сұранып бастықтардан екі жұмаға отпуск алдым. Енді келіп түскеннен кейін үнемі жанында болайын деп. Сонымен жанында ұйықтаймыз, жүреміз, бәрін сұрайды, әңгі білеседі. Бүкіл мынау таңды игеру Баянауылда әлі толып жатқан жерлердің көбін біледі өзі. Сосын айтады, мынау жосалдың жанындағы мынау жерлерді, мынау жерлерді неге жыртқасын? Ол енді ол өзі онсыз да онсыз нашар жерлер ғой, бұдан шықпайды деп маған айтады ғой. Мен айтамын, оны сұрап жатқан кісі жоқ қазір. Міне 61-ші жылға қайтадан дополнительный жер таяқтап жатырмыз жерде деп сөйледім. Сөйтіп солай әңгімелесіп жүрді дағы. Мен айттым, енді бұнда қалмаймын, келіскем, руководителім Казаков деген бар, тосып отыр, менің срогымның производствоға орындалуы ғана керек, мен сосын аспирантураға кетемін деп. Сонымен әлгін бәрін жинақтаған, келгенде бәрін реттеген, эрозия болып, мана селінаға қарсы болып жатқанын біледі, қалғанда сартылдатып әлгін бәрін мен істеген жұмыстарымен документальный қылып. Сенім романын жазған ғой. Сыйдырған ғой бәрін. Сонда ана Сенім романын аға жазып бітіргенде, енді аға менен, Зейін ағай менен көп араласып, бәрінің өмірінің соңында бірге болдық қой. Сонда 37-ші жылы ол кісіге жазған адамдардың мына Сенім романына тағы жазды ғой. Тағы жазды, арест жасады. Бұл кешегі қалық жауы болып ұсталынған адам. Әлі қоймай жатыр деп. Жерді, тың жерді игеруге қарсы деп. Қарсы. Эрозияға ұшырады деп байбалам салып жатыр деп. Бұл кісінің бәленбай мың экземпляр шыққан Сенім романы арестовать етілді. Даже біздің үйлерден келіп, жаңағы ненің тінтіп алып кетті. Сол екі ортада бір 15 па 20 күннен кейін Васқын Илдің сессиясы болды. Сол сессияда бұл тың жерді игеру өте асығыс болды, қате болды. Жайылым жер жыртылды, ол жерге шөп өспейді, мал егілмейді, мал жүрмейді деген. Жерден түк қалмады деп. Сол шықты, Зейін ағайдың бағы ашылды. Әйтпесе ол кісі тағы да кетіп қалушы еді. Сосын жаңа кітаптың бәрін Сенім романын қайтарып берді бізге. Ал енді тың игерудің ерте екенін, топырақтың жағдайы мынаны жыртқаннан кейін қандай болатынын ойлап, болжап жүрек ауырған жас мамандардың бірі сол кездегі Зайырлы ағамыздың жерге байланысты, ауыл шаруашылығына байланысты еңбегін айтып, айшықтап беретін қайсысыңыз сөз аласыз? 74-тен бастап кірістім, бұрынғы істеген, бұрынғы направлениенің бәрі қалды. И 85-ті жаңағы барлық цифровой технология, бірінші регрессия, динамичный регрессия. И ана бүкіл мына өсімді өсіретін факторлардың табиғи потенциалын әрбір зона аймақ бойынша бағалау, соның анығын қатысу, и бір қосылғандай осының бәрін жасау міне, негізі сол. Мен соның басы қасында аспирант күлісінде жетектеп жүрген соның бір мәселесінен қорғанда, мен отырған Сәбиттің диссертациясын тіпті жер жүзі жинап әкетті. Бұған оппонент болып, жаңа дисперсионный анализдің төрт факторын объединит етіп қорғайтын Ушкаренко союзда бұған оппонент болып келді кандидатскийне. Сәбит аға, сөз өзіңізде олай болса. Зәрулі ағай мен үшін ерекше адам. 1971 жыл бұл кісі 34 жаста ғана жас ғалым өз ғылыми мектебін құрастырып жатыр екен. Содан кейін Қазақстан бойынша өзін жас мамандарды іздей бастады. Бұл кісімен мені Мағажанов деген аспирант ол кезде ауыл шаруашылығы институтында бір кафедрада Зәкеңмен бірге істейді. Сол таныстырып, содан кейін Зәкең маған айтты. Сәбит, сен Қостанайды қоя тұр, Алматыға кел, біз бірге жұмыс істейік. Мен енді Алматыға келдім, өзім мәзбін, қандай қала, тау, бірінші рет мәзбін, Зәкең айтты, тоқтай тұр. Бұның бәрін үлгіресің әлі көр. Бұған масай ма? Иә, бастайық. Міне, мынандай проблема тұр. Біз таулы аудан жерде тәжірибе жасауымыз керек.
біраз жұмыс істедік сол жерде. Шынына келгенде Зәкен бірінші кісі болды, сол жерде тәжірибе жасап, ауыл шаруашылығын көтерген Нарынқол Кеген ауданында. Мен айтқым келетіні, бастағанда мына біз айтамыз ғой, 25 сантиметр тереңдігі топырақтың. Бір квадратный метрінде 180-200 миллион арам шөптің дәні бар. Сонда ішінде арпа көрінбейді. Көздік бидай де жоқ. Енді сол жердің мамандары ертіп алып барады Зәкенді. Мен жанында жүрмін. Көрсетеді, мынау жерде арпа егілген. Зәкен қарайды, арпасы қай жерде? Қарасулы тура кеңірдіктен келеді. Мынау қарасулыны қалай жақсы өсіргенсіңдер дейді. Олар айтады, біз соны ештеңе істей алмай отырмыз. 60 мың гектар жер. Кейін ол жердеген егіні қандай болды? Көздік бидайы, арпасы, картобы қандай болды? Ол бәрі Зәкен жасаған еңбегі. Мен айтқым келетіні, Зәкен шынына келгенде отырса мына жыл кабинетте Алматыда, одан кем абырой таппас еді. Бірақ ерінбей қысы жазы сол жақта бірге жүріп нетіп, сол аудандардың мәселесін қарастырып, егін жақсартты. Енді біз міне мысалы, осы жолмен ары қарай жүре берсек, прогресс болмайды дейді. Сонда міне прогнозирование урожаев деген. Москвада Каюмов, Листопад, Доспехов пен дос, кілең үлкен ғалымдармен. Сонда Зәкен өзінің теорияларын айтады. Міне мысалы былай істесек, кейін мынадай өсімдікті алуымыз керек. Осындай міне егін шығады, нетеді. Кейбірі тыңдайды айтады, ай Зәке, мынау бәрі дұрыс қой, осы по-моему из области фантазии дейді. Жоқ, олай емес дейді. Зәкен де енді мысалы онда бәсекеге дайын тұр ғой. Қызба, содан кейін өзінікін келтіреді. Дұрыс болып шықты ғой. Кезінде Совет одағы ақш пен өмірдің әр саласында тек қана космос емес, бәсекеде болған деген. Текетірес болды. Текетірес. Сонда ауыл шаруашылық саласында да болды. Бірақ кеңес одағы елдерінің ауыл шаруашылық саласындағы жетістіктері батыстан Америкадан көп төмен болған. Соның бірі мына ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіруде олар 50-70 центнерге дейін өнім алады. Бізде енді ары кетсе ана Украина жақта 20-25 30-ға барса біздің Қазақстан өмірі 15-16 центнерден артық алып көрмеген. Осы олқылықты қалай толтыру керек? Қандай зерттеу жұмыстарын жүргізу керек? Мына жерге өсіп шыққан дәннің өсіп шығып жетілуінде күннің үлесі қанша, топырақтың үлесі қанша, адам қолының үлесі қанша және басқа да факторлардың үлесі қанша, осыны анықтау қажет болған. Сонымен Совет одағының ауыл шаруашылығы саласындағы, жер саласындағы бүкіл элиталық ғалымдары бас қосып осы мәселені анықтауға кіріскен, оны ауыл шаруашылығы дақылдарын бағдарламалау деген атақты программа құрған. Енді ол программаның тұтқасы Темелиязов атындағы данықты бүкіл одақтық ауыл шаруашылығы академиясы. Соған әр недерден өңірден ғалымдар іріктегенде осы Қазақстаннан екі ғана ғалым ба ілігеді, соның бірі Зайроллаға өте жас кезі. Енді неге ілікті дегенге келетін болсақ, жаңа айтып қалды осындай мектепте жақсы оққан математикаға жүйрігеді деп айттық қой. Соның ішінде мына математикалық модельдеу мәселесі, бұл өте қиын дүние ғой. Соны қоса алып отыру керек. Әрі агроном болуың керек, әрі математик болуың керек. Міне осындай қасиеті болғаннан кейін Зайролла ағамыз осы бағдарламаға ілесіп, енді міне бірте-бірте күшейіп жыл өткен сайын барған сайын екпін алып бір нәтиже көрсетеміз бе деп отырған кезде елімізде жаңа Горбачев билік басына келеді. Сонымен ақшаның тапшылығы недетті, бұл бағдарлама тоқтап қалады. Бірақ мен ойлаймын, осы іс әлі Қазақстанда қолға алынады деп.
Өйткені мұны білмей, біз еш уақытта 14-15, 16 гектардан артық өнім ала алмаймыз. Менің ойымша тіпті ол қазір жеңілдей түсті, өйткені қазір компьютер араласып отыр өмірге. Осы арқылы жаңағы математикалық модельдеу мәселесінде, не шығару мәселесінде үлкен жетістіктерге болуы. Міне соның ізашар мектебін ашқан Қазақстандағы адам бұл Зайролла ағамыз. Ойлаймын, бұл кісінің бастап кеткенісі әлде. Енді мен 2002 жылдың 1 январынан бастап Егемен Қазақстан газетіне қызметке келдім. Мені ауыл шаруашылығы мәселелерін жүргізетін журналист ретінде белгіледі. Сол 2002 жылдан бастап елбасымыз ауыл жылы деп жариялап, 3 жыл қатарынан 2002-2004 жылдар ауыл жылы болды. Міне осындағы даулы мәселелерге қатысу үшін маған білім қажет болды. Әрине. Сонда мен тапқан адам осы аға болды. Аға ол кезде мына жерге орналастыру жөніндегі республикалық ғылыми өндірістік орталық деген бар екен. Гигант кәсіпорын, 5000 адам қызмет істейді. Ауданға дейін бөлімшелері тараған, соның генеральный директоры, бас директор болып отыр екен. Осы кісілерден ақылдасып, кеңесіп, соның арқасында мен әжептәуір жаңағы жетілдім ауыл шаруашылығы мәселелерін жазуда. Қадірлі қонақтар, әңгімемізді осы жерден бөле тұрып, экранға қараңыздар. Ғалым Мұрат Жұрынов сөйлейді. Академик Дүйсенбеков бұл үлкен патриот. Осы жер мәселесінде жер мәселесі барлық уақытта өзі бір оңай емес, бұл даулы мәселе. Осының бәрін күйіп пісіп әйтеуір соған жан ашып, мына елге деген көзқарасы қалып, сол жерді дұрыс пайдаланса, сол жер қазақтың жері, қазақтың игілігіне жаратылса деген негізгі бүгісінің патриоттық ойы мына өмірінде де жұмысында да осы мәселемен шынайы жүрегімен шұғылданады. ТМД елдерінің ішінде ең бірінші болып осы жерді кадастрлеу және жердің әрқайсысын, әрбір бөлігін қалай игеру керек, оны типтерге бөліп, оны сорттарға бөліп, соны зерттеу ісіне космосты пайдаланды. Картография жасады, Қазақстанның жерінің бәрін, әрбір район, әрбір аудан қалқозына дейін жаңағы анықтап, соны белгілеп, ол жерлердің әлгі суармалы ма, ол жердің құрамы қандай, топырағы қандай, қалай, қандай істерге пайдалануға болады, қандай істерге пайдалану болмайды, тиімсіз, осының бәрін зерттейтін үлкен ғылыми орталық құрды. Енді Зәкенің достары өте көп. Өйткені өзі жақсы адам. Сондықтан оның айналасына жақсы адамдар жиналады. Зайролла Дүйсенбековтей азамат барлық уақытта біздің зиялы қауымның ең басқа шебінде жүреді. Зайролла ағамыздың дара жолына осындай экраннан сәлемдеме ретінде бір жағынан өзіңізге деген құрметін білдіру үшін Ақылбек Күрішбаев мырзаны жазып алған едік, сол кісіні тыңдайық. Зайролла Дүйсенбекұлы Дүйсенбеков жер туралы заңды жасап шығарған, соның авторының бірі Зайролла Дүйсенбеков үшін Дүйсенбеков. Ол енді өздеріңіз білесіздер, өте күрделі заң. Кейін 2003 жылы кодекс қабылданды, бірінші жер кодексі. Кейін оған өзгертілу болды. Соның бәрінің басында жүрген Зайролла Дүйсенбеков болатын. Нағыз осы саланың патриоты деп болатын. Жердің қыр-сырын біледі. Бұл кісінің не бір атақтары бар, халық берген атағы бар. Біріншіден мемлекетімізде ең бас жерге орналастырушы деген атағы бар. Қазақ жерінің білгірі деген атағы бар. Бұл кісі үлкен ұстаз. 30 жылдай ұстаз болды. Біздің университетімізде қазір белгілі профессор. Ол кісінің 4 доктор ғылым докторын дайындаған, 14 ғылым кандидатын дайындаған, 300-ге таман монография оқулықтары бар. Бұл енді үлкен тек қана үлкен ғалымның еңбегі. Біздің сол кісінің оқулықтарымен біздің қазір студенттеріміз оқиды. Өте құрметтейді, студенттеріміз өте жақсы көреді Зайролла Дүйсенбековтің. Өйткені дәрістері өте бір ғажайып, өзі заманауи дәрістерді береді әрқашанда. Енді Зайроллаға ұстаз деп. Енді бір қасиетті мінезі. Сонда анадай жетістікке жеткенде басшылар да
айтады ғой, Зәке, мынау сіздің еңбегіңіз. Зәкен сонда маған айтады, Сәбит, олай болмайды. Мен енді сені тәрбиелеп отырмын, сен мынаны үйрендің, үйреніп отырсың. Сол себептен бұл еңбекті Премьер-Ленинский комсомолы соған ұсынайды дейді. Мен айтам, Зәке, бұл енді бірінші сіз ғой, ұят болады. Жоқ, мен енді мені аға деп сыйласаң, құрметтесең, жібердік. Сонда мына осы кісінің арқасында мен лауреат Премьер-Ленинский комсомол Алматинский облысы атағымен шәкіртіне жол беріп тұр ғой. Сонда байқайсыз, әйтпесе Зәкен сол кезде медальді алады, орденді алады. Қандай мінез, міне сонда кішіпейіл. Енді ұстаз сондай болмаса, дархандығы сосын ағамыздың. Кеңес Саубакиров деген бір үлкен ағамыз бар. Ол кісі енді мына Торғай, Жамбыл облыстарында үлкен басшылық қызметкер атқарған адам. Соның кейін бір ерекшелігі мына әзіл сөздің шебері. Классик деп айтуға болады енді ол жағынан. Сол кісінің айтқаны ғой, біздің мысалы Зайролланы дейді, аяқ астынан дейді, осы жерде жүрген жерінен ұшаққа мінгізіп Африкаға апарып тастап кетіп қалса дейді, ыңғай негрлердің ортасында дейді. Әй, бір екі күннен кейін дейді, содармен араласып құшақтасып бірге жүреді ғой. Иә. Сондай адамға кірімді, бауырмал, тамаша қасиетті адам енді. Сұңғат ағамыздың сөзі мүмкін сіз жалғастырарсыз, өйткені басқа да қырын ашуға уақыт қат. Шәкірт ретінде мен айтатын болсам, мен бұл кісі басшылық жасаған сол өзіміздің қара шаңырақ ауыл шаруашылығы институтының түлегімін. Бірақ ол кездерде қазір қандай қатын қатынаста екенін білмеймін, ол кездерде оқытушы мен студенттің арасында бір бірімен кірісіп кетіп осы қазір қолтықтай араласатындай жағдай жоқ болатын. Бұл кісілердің енді орысша айтқанда статусы бөлек. Тәлім тәрбие алдық, жақсы жолға қойды. Сосын енді мен ол кездерде әркім өз ауылына барып ауылды көтерсем деген жолда жүреді ғой, мен ауылға кеттім. Бақанасқа, біздің Қазақстанда ғылыми өндірістік орталық деген болған, мына жерге орналастыру. Енді жасыратын ештеңке жоқ, мына жерде отқан түгел ағайындарымыз ол мекемені көбінесе басқа ұлттың өкілдері басқарған, и ол жердегі мамандардың бәрі басқа ұлттың өкілдері болатын. Біз енді мына бүгін дара жолда жүрген Зайролла ағамыздың еңбегін айтқалы келіп отырмыз ғой енді. Сол кезде қараңызшы, міне бұл кісі сол мекеменің бас директоры. 5000-нан ба, 6000-нан ба астам қызметкер жұмыс істейді. Оның құрамында, ол орталықтың құрамында 2-3 тағы да ғылыми орталықтар бар. Соған қарасты. 270 ба, 280-ге ма жуық аудан бар. Бұл кісі сонда көрмейсіз ба? Аудандарды аралайды ғой. Көреді, барады. Сол жол түсіп, біз жаққа да келеді. Мен сол кездерде енді сол жаңағы 30-ға толар тормас жалаң аяқ жалаң бас дейді ғой, сөйтіп жүгіріп жүрген мамамын. Сол кезде бұл кісінің көзі түскен ба, ой түскен ба, біздің еңбектерді бағалайды. Қазақ десе жер тұрады, жер деген жерде қазақ тұрады дейді. Сол себептен енді соның басы қасында жүрген ең бір үлкен адамгершілікті азаматтардың болғаны, мен ойлаймын, сол біздің қазақтың бағына жасалған азамат деп. Зәкең сияқты адамдар сол кезде жерге орналастыру саласын басқармаса, бүгінгі күні осы жер саласындағы еңбектеріміздің бәрі басқалай болар ма еді. Өздеріңіз білесіздер, жанымызда алып-алып мемлекеттер тұр ғой. Айтып отырмын жаңағы, шекараны белгілеу. Одан қала берді, бұл кісінің дипломатиялық жағынан да, адамгершілік тұрғысынан қарағанның арқасында біз бүгінгі осы жетістіктерге жетісіп отырмыз. Сол кезде бұл кісі маған айтады, Алла жазса сен осы мекеменің мен сияқты бас генеральный директор боласың дейді. Өзі ойлаңызшы. Мен қайда, бас директор қайда, ана жерде тұрған қаншама академиктер бар. Сіздің түсіңізге кіріп шыққан жоқ ол. Мен түсіме кіріп те шыққан жоқ енді, ойлау да керек жоқ. Еділ ағаның сөзінің жаны бар, бұл кісі адамдар талғамайтын адам, ешкімді көкірегінен итермейтін адам. Айтып отырмын ғой, туысқандығымыз да жоқ. Тек қана жаңағы жұмыс жайындағы бір бірімізбен танысып, бір бірімізбен ағайын туыстай болып кеттік. Әкеміздей болып кеткен азаматтардың бірі. Бұл кісінің енді басқасын айта қойған кездерде мына адамдарды тәрбиелеп тауып оны қызметке қоюға, мына кісінің сөзінің жаны бар. Өзі көлеңкеде қалып қалса да ана адамдарды алдыға итеретін мына қасиеттердің бірі осы Зәкеңнің бойында бар. Зайнол Сембекович, мен енді өзім атынан
сіздің осы Қазақстандағы, одан қалай берді мынау СССР аумағында дейміз ғой, Мәскеудегі, Белоруссиядағы, Украинадағы, біз әлі күнге дейін ол кісілермен қалым қатынаста тұрамыз. Сол кісілердің атынан сізге сол кісілердің сәлемін жеткізгім келіп отыр. Сіз жерге орналасту мектебінің қалаушының бірі, егемендік алғаннан бергі. Ол оңға дейінгі землеустройство, земельный кадастр дегеннің сөздердің бәрі көрдіңіздер ма? Орысша тұрғыда болған. Өздеріңіз білесіз ғой, біздің қазақ азаматтары өз техника болса, есеп болса, оған көп жүгіре қоймайды да жаңағы. Шорқақтау. Иә, агроном болу біз керек. Одан болса, за техник болып, одан болса, совхоздың директоры болғанға біз жақын жүреміз. Сол кісі бұл кісі айтады ғой, міне, мына жерде міне қазақтық болатын болсақ, мемлекетіміз сақтап қалатын болсақ, қазақтың азаматтары отыру керек мына жерге. Сол себептен сен бәрің қой деп, мен анау Бақанастан осы Алматыға алып келіп, одан болса облысты басқарып, одан болса республикалық мемлекеттік мекеменің бас директорының бәріне алдына қойғызған осы Зәкең. Оның тағы да бір жерге орналастыру мекемесіне қызығушылық көп болды біздің Қазақстанда. Айта кету керек, көп әкімдер бұл жекеменшікке алғысы да келді. Жердің бәрін жекеменшік мекемелер таратса дегенде ұғым болды бізде. Бүгінгі күні міне бәріміз содан қазір жемісін жеп отырмыз ғой. Сол мекемелерді таратпай мемлекеттік тұрғыда алып қалған қазақтың жерін қазақтың өзіне бөліп беруінің негізгі атсалушысы Зайырлы Дүйсенбеков. Сол сөйтем мен сізге бас ием. Біздің шекарамызды белгілегеннің де негізгісін қалаушысы Зайырлы Дүйсенбеков. Бүгін бала бағыланбасаңыз да тарих өз бағасы сізге береді. Жаңа домалақ арыз деген анау СССР-дан бері түсіп отыр екен ғой. Одан кейінгі түскен домалақ арыздарын мен айтпай ақ қояйын. Бірақ кімге арыз жазылады? Кім жұмыс істесе сол адамның атынан арыз жазылады. Сол жаманатты болады. Иә, сол себептен бұл кісінің жүрегі ақ, жүрегі таза, еңбек жолын адамгершілік тұрғыдан баға берілген азамат деп ойлаймын. Сізге басымен рахмет. Зайырлы аға, мынандай сұраққа жауап берсеңіз, тәуелсіздіктің алғашқы жылда қабылданған жер реформасының соны қалыптастырған азаматтардың бірегейісіз. Сізге қарасақ, жаңағы айтып жатыр ғой, өзінің өнерімен, қолындағы білімімен, адамгершілігімен ортаға сіңісті адам деп. Бірақ сондай бола тұра принципшіл болатын бір сәттер болады ғой адам үшін. Жеме-жемге келген дейді мысалға. Әсіресе жер реформасына келген кезде сондай қадалып бір тұрып алатын принципшіл бір сұрақтар болды ма? Столға алсаң, мына қызметті аларсың. Бірақ енді мынау негізі біздің ойымызбен, идеямызды, ғылыми дүниемізді атағымыз ала алмайсың деп үкіметтің алдындағы үлкен жерлерде болған әңгіме. Ол қандай мәселеге келген кезде тіреледі? Ол енді бір нәрсесін қайтадан айтып кетейін. Біз жаңа бастаған кезде мәселе былай болды. Социализм уақытында жер мемлекеттің меншігінде 100%. Енді біз келдік тағы конституцияны ауыстырдық. Біздің социалистік жүйеміз, экономикамыз нарықтық жүйеге өтеді деп есептедік. Тәуелсіздік алдық. Не істеу керек болды? Сондықтан жердің әрбір телімдеріне тек қана мемлекеттік емес, басқа да жекеменшік кіргізу керек болды. Пайдалану керек болды. Екіншіден жерге заң түрінде жылжымайтын мүліктің статусын беру керек болды. Өйткені басы болу керек. Иә, құны болу керек. Құны болу керек. Құны болғаннан кейін олдан салық алыну керек. Арендаға болса аренда төлену керек. Бұрын ол болмаған. Енді соның бәрін жасау керек қой. Міне осындай үлкен мәселелер тұрды. Соның арасында тартыста болды. Бірақ социализмнен 100% деп айтуға болады, бөлек мемлекетке жаңадан земельный кадастр құру керек болды. Бүкіл мемлекеттің кодекс дейміз заңының негізі сол кадастрдың ішінде болады. Ол тек қана жерді тіркеу ғана емес, онымен қатар оның бағасын тіркеу емес. Ол онымен негізі жер кадастры әрбір жер телімінің меншіктің құқығын, или пайдаланудың құқығын сақтайтын, қорғайтын инструмент мемлекеттікі соған кеп түсіру керек. Көрдіңіз ба? Міне осы арада талай-талай төбелестер болды. Бізге алғашқы кезінде жерді бастап тарата бастаңдар, үйтеміз бүйтеміз деп мынау Всемирный банктан 10 миллион доллар берді, Ресейге 240 миллион доллар берді, 220 миллион олардың өздерін бір жылы жауып тастады. Әкелдер айтады, мынау біздің бұрынғы 100 жылдан бұрын 70-80 жыл стажы бар, ұстап жемістройспен жүргізіп атқан бәрін, бәрін ештеңенің керегі жоқ, архивті керегі жоқ, жабамыз.
А сендер жаңағыдай аласыңдар жерді ғанығы базарда тұрып таратып беретін дүние сияқты. Бөліп бере бересіңдер, регистрация жасаймыз. Жыжымайтын мүлік боламыз, нарық сияқты олды. Міне осылай боласын деп, жиналысы жинап, решение дайындап қойыпты. Бізге сөзді бермейді. Біз ғалым келіпті, бана Америкадан екі бар екен, Вашингтоннан, Европадан беріп болды. Берептің алдында бізге айтпайды, беріп қағаз қолға түсті, түссе біздің земельный комитетті министерство институциясына әделіп беру. Біздің службаны 100% тарап жіберді. Тарату приватизация. И біздің жалғыз сәтсәрімізден бәрі жер туралы жинаған документіміз бен архивіміздің бәрінде бір жолы жауып тастап жоғалту. Әлгіндегі бір шейін алған. Түстен кейін соған голосовать еткізбеген екен. Беріптен кейін жиналыс басталғанда мен тура барым трибунаға шықтым. Бәрі отыр. Кешім сұрап бастап сөйледім. Жаңа 5 профессор сөйледі дедім. Ал енді бізге келіп айтып түсіндірген мәселелеріне қарағанда мен осы жерде отырып таңғалдым. Видимо, ол кісілерге айтпаған болу керек. Біздің міне 70-80 жылдаған стажымыз бар. Біз әлгі Ботсвана сияқты Африканың елі бәлендей мемлекет емеспіз. Біз осындаймыз. Жаңағы айтқандарыңызға рахмет. Біз мынандай этапқа кетеміз. Екінші дедім, біз баяғыдағыдай әлгі Американың жерлерін алып, ішкім қазайыны жоқ, жеткендері біріне бірі бөліп, жиналып алып, шиынып алып бөледі ғой. Ондай методика біз бара алмаймыз Қазақстанда. Ол болмайды. Осы проектінің дұрыс еместігін, қате екендігін бәріне мен Семир банктің президентіне хат жазамын. Сіздің мына берген проектіні бұны бекіткенше 6 ай өтеді. Сондықтан мен осы гарантирий осыны провалит ететін ме деп айтып көріп сөйлеп, жан шығып тұр енді сосын. Сөзімді бітіріп едім, сөзімді Америкадан, Вашингтоннан келген екі проспект қасының қасына беріп отырған орындарынан тұрып, мен трибунадан кетқанда келіп қарсы алып, құшақтап, қолымнан ұстады. Вот это истинный профессор. Мен енді бәрін айттым, бұл болмайтын нәрсе. Семир банкінің заместителі келді, бір жарым айдан кейін. Сосын, жоқ, сонда да әрі қарай болмайды. Біз осыны продолжать етіп, сіздерге толық жасауымыз керек. Россияға 220 миллион доллар бердік, сіздерге 24 миллион беріледі тағы да. Семірный банк дейміз ғой. Жер соның проектісін, олар ана бүкіл біздің әлгі Балтикадан бастап, бүкіл Есенге Қытай бар, жүрінде жіберген кісілері бар, әлгіндей бар, соның бәрін бір недірет етіп, соны кіргіземін деп төбелеске шыққан ғой Европадан. Енді осының әлгіндей шыққаннан кейін олар Австрияда, Венада 2000 жылы обсуждать етпек болып, жаңағы қатысты барлық мемлекетті шақырды. Сон мені қағаз келді. Сізді экспорт ретінде шақырамыз. Екі адам шақырған екен, біреу менікі Москвада орынбасар Кислов деген мен. Екі күнде 6 рет сөйледім. Швеция, Норвегия сияқты басқан жерлер мен жаққа шығып көмектесіп. Енді қайтып біз Семирный банктің ол проектісінде бісмілләні сол жерде шешілді. Олардың бәрі мені социализмнің ностальгиясы сондай адам деді. Сонда мен қайтадан біздің заңның, жаңағы ТМД-дағы ішілердің заңына қарағанда, нағыз современный, бүкіл жер жүзіндегі негізгі линияны сақталған, жаңағы жекеменшігіңіз басқа да бар, жер бірінші рыночный оборот, екінші рыночный оборотқа да бәрі шыққандығын, мына басқа ТМД-ның кейбіреуі маған жабылған, ал ақша алғандар, сонда айттым, олардың бәрі дұрыс емес, міне заң осы. Біз заңда барлық передовой ненің несінде келдірдік. Мемлекеттердің барлық заңын қарастырып отырып, міне айтты, міне біздің елбасының стратегиясы ол. Елбасының өзі айтқан, бұл эволюционный путь. Қадым-қадыммен шығып отырамыз. Әлі де бұл кодексті қабылдасақ та, оның әлі жетілдіру керек. Мен осылай айттым, осылай болған. И осылай болады дедім. Сонымен ол бір төбелес. Домалақ арыз мынандай адамға жазылмаса кімге жазылады? Мынау бір төбелесті ғана айттым мен. Өздеріңіз білесіздер, кодекста әрбір Қазақстан азаматы 10 сотыққа дейін жерді тегін алады деген бап бар. Міне осы баптың негізін қалап, соның ішінде басы қасында жүріп, айқайлау шудың басында Зайлау Сүйінбекшінің еңбегі зор. Ол бап қалай орындалып жатыр, орындалмай жатқан нәрсе ол бөлек әңгіме, бірақ әрбір азаматы сондай құқық бар. Ол бір жағдай. Одан кейінгі айта кететіні, Қазақстандағы жер реформасын жүрген кездерде ауыл шаруашылық мекемелерін жекешелендіру болды. Колхоздар, совхоздар дейміз осы кездерде. Ол жерде қандай не туындады? Совхоздың директорлары, ауданның басшылары көбінесе жерді
сол совхоздың штатында жүрген адамдарға берсек деген сөздерді өз жаңағы енді жерді көп алғысы келеді ғой, өздеріне берсе, мамандарға берсе деп. Зайырлы Түсінбекович, сол мен енді сол заңның енді басы қасында қағаздар жазып жүрген адамдардың бір ретінде айта кеткім келеді, ол тарихтағы бәрі нәрсе. Жоқ, сол жерде жүрген әлеуметтік саладағы адамдарда сол жерден жер үлесін алу керек деп. Сол ол да заңға енді. Мынау кодекс жазылды, бұл енді қатып қалған дүние емес, бұл күнделікті дамып отыру керек деп. Сол даму саласында мына кісілер, азаматтар қазір жұмыс істеп жатыр, соның ішінде Зәкеңнің өзі де бар. Мынау бүгінде мысалы цифрландыру эпохасына біздер өттік. Осы салада Зәкең тоқтап қалмай, бүгінде соған да өзінің керемет үлкен үлесін қосып келеткен жағдайы бар деген. Жаңа айтып өтті, біз автоматтандырылған мемлекеттік кадастрдың жүйесін жасадық деп. Бұл автоматтандырылған кадастр жүйесін неге біздер көп айта береміз? Бұл өзі мынау тиімді елдердің ішінде бірінші болып өте мұқиятты жасалған нәрсе. Ол бір. Сонымен екіншісі, қай жүйені кейін дамытуға болатын, соны таңдап алып істеген деген. Енді бүгісінің қазіргі жасап кеткен жүйесінің бүгін тағы да қосымша 16 функциясы бар деген. Ол жерде 5000-нен арта аса адам қызмет істейді. Бүгінде бұл мынау жерді цифрландырудың фундаменті болып келетін нәрсе деген. Содан ғылымды ары қарай дамыту керек болды. Оны дамыту үшін ғарыштық жүйемен байланыстырмаса ол даму мүмкін емес екен. Зәкеңнің еңбектерін оқып отырсам, бұл кісі Қазақстандағы барлық ғалымдардың ішінде жердің нарығын да өзін де дамыту үшін осы ғарыштық технологияны істеу керек екенінің атасы болып саналатын біздің Зайырлы Дүйсенбекович. Енді ғарыш дегеннен кейін, иә, мәке, сізге келеміз. Енді жерді қойып, Зайырлы ағамыз кеңістікке шықты. Зайырлы ағамыздың мен жалпы ғалымға келгеніме себепкердің бірі. Неге десеңіз, мен ауылда өскен баламын, Алматыға оқуға келдік, ғылым болам деген ойда жоқ. Осы инженер болып шығып бір зауытта жұмыс істеп күн көрсек болды деген оймен келгенбіз ғой. Сол келген кезде біз студентпіз, Зайырлы аға ол кезде қорғаған жас ғалым, танысқанда бірден енді ерекше бір жылу сезімдер, жылу қарым қатынас орнады. Өйткені Зайырлы аға демократ, үлкен демократ. Бұл кісіге үлкенге де, кішіге де бірдей. Мынау мен 10 жас кішімін, бұл кісі. Мен студент, жаңа Алматыға келген, білмеймін. Сонда бұл кісілер өзінің тәрбиесін беріп, ғылымға да мүмкін бет бұрған дұрыс шығар деген ойды тұрған ағалардың бірі Зайырлы аға. Одан кейін жаңағы бұл кісілер ауыл шаруашылық саласында, мен өнеркәсіп саласында ғылымға кеттім. Сосын жол екі жаққа кәсіби жол айырылып кетіп, көп жыл бойы алыстан сәлемдесіп, тікелей байланысып жүре алмадық біз. Бірақ ғарыш саласын дамытамыз деген жұмыстар басталып, соған кіріскен кезде Зайырлыға өзі тауып алды. 2000 жылдың бас жағында жер орталығын басқарып жүрген кезде бұл кісі өзінің жаңағы ғылымға жақындығынан тек қана агрономия жағы емес, математика менен, есептеуіш техника менен, математикалық логика мен, математика модельдеу менен байланысты. Сол жағынан бұл кісі өзінің замандастарын 15-20 жылға озып алдына шығып, қазіргі цифрландыру технология дейді. Технологияны бұл кісі сол кезде көріп, сол кезде бастады. Біздің Қазақстанда ол ішім ол туралы ойына келмейтін кез, дамыған елдерді бар еді, соны уақытылы көрген бұл кісі. Жаңа Оңғарбек айтып кетті, тынды елдерінің арасында ең бірінші автоматтандырылған жаңағы ақпараттық жүйені, жер кадастрының жүйесін осы кісі басқарып, тынды елдерінде бірінші болып жасалған. Оны қарапайым жұртшылық қазір қалай қолданады? Қазір сол электрондық үкіметтің негізгі құралы қазір. Мінекей, соны айтайын дегім. Қарапайым жұртшылық қалай қолданады, қашан қолданады? Егофт ашсаңыздар, жерге байланысты дүниелердің барлығы Зайырлы ағамыздан басталған деп біле беріңіз. Ағамыздың ғылыми қасиетін ашатын бір әңгіме айтқым келіп тұр. Енді ол мына Пушкиннің
Борис Годунов деген атақты поэмасы бар ғой. Иә. Yeah. Соған орыстың ұлы сыншысы жаңағы Белинский үлкен талдау жұмыстарын жүргізген. Сонда жаңағы Борис Годуновтың өзін талдап-талдап келіп, данышпан мен талантты адамның қандай айырмашылығы бар деп сұрақ қояды да, соған өзі жауап береді Белинский. Талантты адам дейді, есеппен, біліммен жұмыс істесе, данышпан адам ол жүрекпен, интуициямен жұмыс істейді дейді. Сондай бір өзінің интуициялық қасиетімен жаңа несі жасайтын әрекеттері бар. Зәкең осы жақында өткен ғылым комитетінің конкурсында үлкен ғылыми тема ұтып алып, осы жасалынған жұмыстың үшінші деңгейін жасауға қазір атсалысып жұмыс істеп жүр. Бұндай жоба, енді құрметті әсіресе мына ғалым ағайындар, әлемде ондай жоба әлі жасалынбаған. Зәкең соған қазір атсалысып жүр. Облыса ортамызға Рамазан Стамғазиевті шақырайықшы. Ағамызды енді сол туып өскен, ақыны шыққан, көсемі шыққан, жырауы, әншісі шыққан құтты өңір, Баянауыл өңірі осы ағамызды бүгінгі дара жолдағы үлкен бағдарламаға келіп пікір бөлісіп жатыр. Қаншама еңбектерін біліп жатырмыз. Аға құтты болсын. Сізге айта келе сол қазақтың халық әні Баянауыл деген әнді айтып берейін сіздің құрметіңізге. Күнім ай қыз дегенде, табылмайдай қыз шіркін іздегенде, бәйгі атындай тақыршып тұр алмаймын, бәйпен қағып алдың оу дүнияй, қыз келгенде. Зәкеңнің біз ғылымдағы өміріндегі жетістіктерін айттық, ал енді жеке басындағы жетістіктер үлкен шаңырақтың отанасы Гүлбашын апамыз дүниеден озған, балаларыңыз бар, солай ғой, иә? Балаларым бар, немерем бар, шөберем бар. Және өмір теңізінде өзіңізді табыстырған
Бақыт апай да бүгін студияда отыр. Отыр. Иә. Қарындасы отыр Зейнеш апамыз бүгін. Сізге де бір микрофон ұсынып, осы жерде ағамыздың портретіне қосарыңыз. Иә, Зейнеш апа. Зайырлы жасында дарынды талпынып, сол өз бетімен өскен адам. Ол кісі 5 жасында школға барды. 6 жасында бізде 7 ноябрьде праздник болып, сонда бұл кісі доклад жазады. Ағаларына, бауырларына, інілеріне осы уақытқа дейін қамқоршы және үлгілі болып өнер көрсетті. Міне, әкеміздің үмітін ақтады. Бар менің не міндетім, Зарулаға мың рахмет айтам. Сол әкемнің үмітін ақтағанына. Зайрулла ағамыздай, академик ағамызды, ғалым ағамызды жер ғана емес, кеңістікке ие болып, соның цифрлық технологиясына тетігін тауып ие болып отырған ағамызға отбасында ие болу оңай емес шығар. Біріншіден сіздің программаларыңызға рахмет айтқым келеді. Біздің өзіміздің отбасымызда, кішкентай әлемімізде зәкеміз айда күнде. Бұғысын көріп тұрсыз өзі, кішіпейіл, сондай жомар, данышпан, сондай үлкен кішіні бөлмейтін адам, ұйымшыл, сондай туыстарын бәрін жинап, жанына жинап, мына үлкен ұрыс болғанша кішкентай достық болсын деген девизі бар бұғысынан. Сонда үйді кітапқа қарағанда, ғылымға қарағанда бәрін үлгіреді. Не деймін де. Сондай осындай жақсы абзал адамды құрметтегеннен басқа не қалады. Рахмет, рахмет апам. Зайрулла ағамыздың өмір жолында үлкен тау тұлға азаматтар кездестіріпсіз аға. Сол кісілерден бір жинап, шағын ғана бір коллаж жасасаңыз. Жас кезімнен бастап, алдыңда кім жүр дегенде, мінекей бір-екі минутке айтып өтейін. Мысалы, мектепте оқыдым. Мектепте мен жаңа 9-шы класта жүргенде, 4-шы класынан бастап сөйледім дегенде, 50 метр жерде Сұлтан Момынұлы Сәрсенбаев ағамыз, міне Сағия қарындасымыз отыр. Жасымнан сол кісілердің жанында жүгірдім әлі, мектепке барған жоқпын, жүгіріп жүрмін ғой. А кейін өмір жолында жаңағы Қамза ағайдай, жаңағы Зейін ағайдай, Есенберлин. Да, Есенберлин сияқты 23 жыл қатар болдым, өмірдің қиындығын көрген, міне еділ жақсы біледі. Сұлтан ағамыз сол институт бітірді 25 жасынан заманымыздың қанша өткенінше сол етегінен ұстап қасында жүрді. Онан кейін айтпай кетуге болмайды, бір фамилиясы ол Рамазанов Аманолла. Мен де осының жанында 50-60 жыл болдым. Адам өзінің дүние келгеніне де қарыздар ата-анасына, и өзінің ортасына да қарыздар. Елдің алдында сый құрметке бөлене алса, оған дәрежесі жетсе, оның бәрін жасайтын осы отырған адамдар. Өмір жолындағы жылжығанды айтатын болсақ, жаңа айтып өттік ағаларымыз, алдымызда жүргендер, соған еріп сол біле жүрдік. Екінші мінекей ортамыз үлкен қарыздар болатын. Студенттік өмір, онан кейін міне шәкірттер, міне мынау қатар жүрген осы біздің әріптес ғалымдар. Міне осылардың барлығы көңіліңді көтереді, өзіңді көтереді, ойланасың. Олардың алдында жауапты екеніңді біліп, одан сайын кішірейіп алдарында жүгіріп тұрғым келеді. Табиғаттың заңының алдында біз пендеміз. Біз оның алдында басып мәңгілік тұрамыз. Бізден қалған ұрпақтарда, жаңа менің жасаған жұмысымды әрі қарай жолдайтын да, сол ұрпақтар әрі қарай жалғасып, оны дамыта береді, іздей береді, іздей береді адамзат қайшы болашы. Қадірлі қонақтар, ағамыз Зайрулла Дүйсенбекұлының дара жолын тыңдай отырып, сараптай отырып, менің біздің шығармашылық топтың түсінгені, жерінің өнімін жеп отырып, сол жер ананы зорықтырып алмайын деген оймен өмір сүретін қазақтың табиғатында бар. Сол табиғатын жұлдызға қарап жолын болжайтын, болашағын болжайтын, жеріне соншалықты мейіріммен, мейірбандылықпен қарай білетін атам қазақтың заңдылығын бұзбай өмір сүрген Зайрулла ағамыздың жолын көрдік. Өзіне ғана емес, өзгеге де шапағатым тисін. Білімім дарысын деп, оқушыларына жолын беріп отыратын дана ұстазды көрдік бүгін. Және жолы болған, ғылымды бала кезінен қуған, жас өспірім кезінен математикаға ғашық балаға, дәл сондай ғылымға деген құштар
азаматтар кездескені қандай керемет. Жолы болғыш адам бір жағынан. Ал енді жер дегенде бәрімізде қасыққанымызға қалғанша күресеміз жер үшін. Бірақ жерді байтақ жерім бар екен деп қолданып қана қоймай, оның сұрауын біліп, сырттан келген қырғиық қабақтардан қорғай білу, ғылыми тұрғыдан дәлелдей білу, ол мүлде басқа. Өйткені жер әр адам үшін атадан қалған мұра бір, біздің ұрпағымыздан қарызға алған құндылық екеніміз, ол сөзсіз солай. Сондықтан аға, ғалым ретіндегі, ұстаз ретіндегі, адам ретіндегі, жерге деген, отаныңызға деген сүйіспеншілігіңіз үшін мың да бір алғыс. Біз сіздің азаматтық бейнеңізді, ғылымдағы бейнеңізді жасауға тырыстық. Және ол бейнеңіз расында да бәрімізге үлгі боларлық портрет. Жасай беріңіз. Ой, рахмет, Мекидана. Аман болыңыз. Мінекей. Ауырмаңыз, жасай беріңіз. Бақыт күлі апайға да дара жол бағдарламасының атынан. Атынан күлі. Апайымызға қошемет көрсетейік. Жасай беріңіздер. Зайрола Бесенбекұлы. Келе жатыр бүкін. Ой, молодцы. Немере шөберелері. Вот он. Келе. Қошемет. Әне. Зайролаға, дүниеде сіз үшін не қымбат? Дүниеде адамзат өмірінде жан дейміз ғой. Бірақ көңіл мен сыйластық қымбат. Бір қарағанда жолы болғыш адам сияқтысыз. Тағдырдан жеген ең ауыр соққы деп нені айтар едіңіз? Ауырдан, ең ауырдан болатын соққы адамның жүрегіне ауыртпашылетін ең жақын балаңнан елік тұсынан айырылу. Ол сіздің басыңыздан өтті ғой? Өтті. Бір бала сол баладан тараған немереде кетті дейсі. Сондай кезде сізге тірек болған, я болмаса сізді орныңыздан көтерген не нәрсе болды? Біз мұсылманбыз ғой. Алла ондай қиыншылықты бергеннен кейін сабырлық тілейді екен. Міне сабырлық, сабырлы болу деген осы ғана басымнан ұстадым. Өзіңізден асып түскен шәкіртіңіз бар ма? Қазіргі шәкіртім болмаса, соның соңынан еретіндер қайткен күрде менен асады. Дара жол формуласы. Жеке іштеңе болмайды, ол бола алмайды. Сондықтан дара жол деген алға қойған сәуледей мақсатыңды орындау жолында ортаңмен сыйлы көңілді бірге бол. Бақытсыз баға? Бақытсызмын деп айта алмаймын. Тәуба. Тәуба Алланың осы жасқа жеткізді. Мінекей азды көпті осы міне қорытысын көріп отырмын. Сондықтан мен бақыттымын деп айта аламын. Бұл Ұлттық ғылым академиясының академигі, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, профессор Зайрола Дүйсенбекұлының дара жолы болатын. Әркімнің өмірде өз жолы бар, ал оны дара ету өз қолдарыңызда. Бүгінше осы, аман сау болыңыздар.